Мен полиция боламын. Нұрсұлтанда осындай атаумен ауқымды форум басталды. Мақсат ішкі істер саласындағы кадр тапшылығын жою. Сондықтан жиынға елордадағы жоғары оқу орындарының студенттері шақыртылған. Шара барысында оларға полицейлердің жауапты қызметі жайлы айтылды. Әрі тәртіп сақшыларының жалақысы артып, тұрғын үй мәселесі шешіліп жатқаны сөз болды. Мәліметтерге қарасақ, дәл қазір ішкі істер саласында 10 мыңға жуық маман тапшы. Тергеуші криминалистерден бастап, қарапайым IT инженерге дейін қажет. Сондықтан ішкі істер министрлігі дипломы бар жастарды 3-4 айлық курстардан өткізіп, қатарына қосуды жоспарлап отыр. Полиция тек қана заңгер емес. Полицияда қазір цифровизация енгізіліп жатыр. Қазір мынау халыққа қызмет енгізіліп жатыр. Сондықтан әртүрлі мамандар бізге керек. Сондықтан біз бүкіл осы жерде университеттердің жас 4-курс бітірушілерді әдейі арнайы шақырып жатырмыз.